Кемертоған орта мектебі 6 Е сынып оқушысы Есмұратова Айдана. Абай Құнанбаев, қалың елім, қазағым қайран жұртым. Қалың елім, қазағым қайран жұртым. Ұстарасыз аузыңнан түсті мұртың, жақсы менен жаманды айырмадың, бірі қан, бірі май боп ендік құртың. Бет бергенде шырайың сондай жақсы. Қайдан ғана бұзылды сыртша сыртың. Ұқпайсың өз сөзіңнен басқа сөзді, аузыңмен орақ орған өңкей қыртың. Өзіңдікі дей алмай өз малымды. Күндіз күлкім бұзылды, түнде ұйқым. Көрсе қыздар келеді, байлау жоқ. Бір күн тыртың етеді, бір күн бұртың. Бас басына би болған өңкей қиқым, мінекей бұзған жоқ па елдің сиқын. Өздеріңді түзелер дей алмаймын, өз қолымнан кеткен соң енді өз ырқың. Ағайын жоқ нәрседе ерте бұртың, оның да алған жоқ па құдай құлқын. Бірлік жоқ, береке жоқ, шын пейіл жоқ, сапырылды байлығын баққан жылқың. Бассами қолдамалға талас қылған, күш сынасқан күндестік бұздау шырқын. Оңалмай ойда жүрсе осы қыртың, әр жерде-ақ жазылмай ма жаным тырқың. Қай жеріңнен көңілге қуат қылдық, қыр артылмас болған соң мінсе қыртың. Тиянақсыз, байлаусыз, байғыз құлпың. Не түсер құр күлкіден, жыртың-жыртың, ұғындырар кісіге кез келгенде. Пыш-пыш демей қалама ол да астыртын.